Kıymetli Şırak, Sersenbi. Bugün biz kozgaydın tağırımız, şimdi kazı elde şulatı batkan, zorluğu zombılık turalı. O şerde, şimdi bizden ata babamızda istilmegen, bolmağan de olayım kezinde. İmandılık bolğan, bir-birin silastık bolğan, erlizay ayildir erin silağan. Batırdın özü, janağday, şanırakka gelgende, әйелдің жұмысын істеген. Енді қазіргі зорлық, зомбылық не себепті? Заман дейміз бе, азып кеттік дейміз бе, осыған тоқтап кетейік. Майра апай, сізге сөз бердік. Мен ол тақырыпты интернеттен енді жұрттың бәрі айтып отыр ғой. Біріншіден ана министр болып отыр, ол кісі өзі, ол кісі ана Бишімбаев Қуандық дейді. Ол президенттің жанында қызмет атқарған. Ona şaptım var bu yok ki endiydi. Biz de yine tındarcımız var YouTube'da kod niyeli. Sonuctan o o balanın birlik jara basın boptur o. Şundur şundur. Ya, zon kötürdür. O tanıttın kayıtkan diydi. Kişki yakın kana haber vergen diydi. Sonda soğan diyen kalay jürükşü da bodurgan diye. Sonra son aytıp atır. Yine onun kanday ne diye kanday türdü oldu onu biz bilmiyiz. Onu tek kana biz қорғау органы біледі. Ал біздікі тек қана қалай қолын көтеріп сол адамды өлтіруге дейін барды. Қалай барды? Не себепті? Неден басталды? Иә. Енді әйел адам болғаннан кейін әйел адамды ер адам қай жағынан болса да күші жетеді ғой. Ұрса да, соқса да. Ал енді әйел адамның бір жындылық мінезі тілден әйелге айтады ғой. Өзің тілінен тапты деп. Мүмкін сол жағда болып отырған шығар. Енді ол жерде біз болған жоқпыз. Бірақ ол осы біздің осы немізде бар осы қоғамда. Осы қоғамда. Бұл ауру осы қоғамның. Бұл жалғыз ғана осы Бишімбаевтар семьясында емес, уже бірнеше рет осындай жағдайлар болып отыр ғой. Оны енді қайдан ол біреу айтады тәрбиеден дейді. Біреу айтады, былай қарасаң әкесі де неде болған, мәжілісте болған екен. Тараздан университетте ректор болған екен. Шешесі де білімді адамдар, өте білімді. Енді ода ол балада тәрбие болмады деп айта алмаймыз. Тәрбие де болып отыр. Ал енді бұл бір шайтанның ісі берлікке беріліп кеткен деп түсіндім солай. Дұрыс айтасыз ғой, енді біз енді біреудің неден қалай болды, қазіргі осындай зорлық зомбылық неге болып жатыр, неге көйіп жатыр, осы туралы біз айтқымыз келеді. Иә, ал ер азаматтарға сөз берейік. Игілік, сізге бердік сөзді, не айтасыз осы жөнінде? Не істеу керек қоғам? Не себепті осындай болып жатыр? Енді ата жолы келгелі бізде кішкене көзіміз ашылып қалды ғой. Енді кішкене осындай бізде кезінде жындылық болды бізде де, иә? Қазіргі кезде қандай өзгеріс бізде? Не себепті осындай өзгеріс болды? Не істеу керек қоғамға? Енді әр адам өзінің иманын тектеу керек шығар. Осының бәрі келеңсіз жағдайда имансыздық, әдепсіздік, содан өзіміздің тектілігімізден ажырап тегіміз мықты текті болып соны алыстап ажырап иманымыз әсіреп пендешілікке көп бейбіт дүниеге дүние қоңыздыққа сонан кейін адамгершіліктен төмен құлдырап кеткен бе деп ойлаймын. Сол үшін иманды білу керек. Одан басқа мен ештеңеді айта алмаймын. Иман әсіреген енді бар деймін. Сол иманды қалай нығайтуға болады, оятуға болады, дамытуға болады? Иманды енді көпшілікке халыққа айтқан деді, әр адам өзінен бастаса, әр адам өз құнттап иман алдаға қарай бет тұрып. Құранда да айтылады ғой, әр адам әр адамға жол жоба көрсеттім деп. Иә. Сол үшін енді әр адам өзінің иманын түзеп тануы, иә, қалын түзеу керек. Бірақ та уағыз айтылады ғой енді, бірақ та негізінде адамның өзіне байланысты әр адамның өзінің иманын түзеу керек. Жақсы деп ойлаймын. Жақсы, енді жастарға берейік. Жастар, ал Нұркөз, сіз не айтасыз, қосасыз? Ассалаумағалейкум. Бұл жерде адамның енді қалай сөйлеген, ол баста адам ата
Havana jaratkan da Allah. On birinci de adam vatan jaratı oy. Allah'tan. Adam vatağa bekti berdi. Havana jaratı da. Жүрдүн де атын айылды көбүнөс такаппар алып койду болот. Деген бакыт айылды такаппар алып койот. Эл адамды жаңа урматтуу сүйлөп парыкындагы адамдар кадыр көбүнөсү биз жаңа айтып отурго, майрак энди бир жерде ол касында баш көзүндө болгон жок болсо, эмне жагдай болгон? Энди көзүңүздө көрүп билмегесин бирөөдүн ортосуна аралашуу кыйын. Алар энди жакшы нерсе дейбиз, эсилген. Бул жерде энди айта кетин жагдай кезинде мисалы абылда биз өмүр сүрүп жаткан мисалы ортамызда, мисалы абыл жерде өмүр сүрүп жүргөн көп жанга деле болот. Кийин же орустар болот, мисалы бир аракка тойгоп жанга айелин сабап жатат. Эле ол бул жерде карасаң өрөскө жагдай, мисалы өзүнүн айелин сабап арак тойгоп, бул акмактык. Мисалы сондай жагдай. Энди бирөө болот. Жаңдай жаңгы айелі ер айтқан істемейді. Енді бұл жерде қарап отырсаңыз айтады ғой, ерінен де әйелінен де болады деп. Бір семя бұзу үшін бұзылса бір екеуіне де бар дейді ол жағдай дейді. Бір адамға көру мүмкін, соның бүкіл халық айтады. Бұл жерде енді адамның жаңғы рухани дәрежесін әлсіреу деп білемін. Өйткені кезінде біздің батыр бабаларымыз мысалы жаугершілік заманда өздерінің жаңғы жарлары ер азамат ретінде отбасына қалғанда отбасын қоршы қорғаған мысалы. Өйткені жаңғы Райымбек батырдың өзін мысалы алсақ, Райымбек батыр бабамыздың өзінде мысалы бұл кісі жаңғы сарбазын жаңғы жорыққа шығар алдында бір тапсырма жіберген кезде барлаушысын. Сонда барлаушысы келсе, Райымбек батыр үйінде мысалы өзінің кірін жуып отыр екен. Сонда ол барлаушы сасып қалады ғой. Кір төлет төлет, сонда айтқан екен Райымбек батыр жаңағы барлаушысына жіберген. Үйде қатынымыз түзде батырымыз деп. Бұл жерде жаңағы айтады, сен жеңгең енді жаңағы келшегі ғой, сен жеңгең жоқ үйде. Еліне кетіп еді, уақытша енді кім жоғатып кетті, өзім жоғатып кетті деп жағдайды. Бұл жерде енді адамгершілік біздің бабаларымыздың жаңағы ақыл керек дейді ғой. Ал енді бұл жерде әйел болса әйел өзі жоғады ғой. Сонда бұл қарап отырсаңыз бұл жерде адамгершілігі ол кісілердің. Енді қазір жағдайда мынау енді министр дейді болсын, басқа болсын, бұларда адам байыған сайын тәкаппар болады дейді. Адам байыған сайын өзінің жаңағы ынсап жаңағы соның бәрін ұмытады дейді. Бұл жерде айтады ғой, пайғамбардың бір несін айтып кетеді, жәннатта кімдер көп болса жәннатта пақырлар көп болады деген. Өйткені байларды айтпаған. Неге дегенде байлардан сұрау көп болады деген. Өйткені бұл жерде қазір енді біздің көз алдымызда болып жатқан жағдай, мысалы органда істеген адамдар болсын, басқа адамдар болсын, жаңағы министрство болсын, бұлардың бәрі қазір қарасаң бір керемет көлік мініп алып керемет үйлер, тек баюдың несіне ойлайды олар. Мына жерде коттедж салып тұрып жер сатып алып мал ұстап жатыр, соның ақыры неге соғады? Соның ақыры тәкаппарлық деп соғады. Өйткені біз мысалы көбінесе қарап отырсаңыз мынау жер тастандарда батырлардың бәрі ақкөңіл болған, тұрады не жинамаған. Көбінесе оны жинайтын жаңағы соны пайдаланған адамдар соны дүние жинамаған. Бізде сол қазіргі жағдайда бізде одан басқаша болып кетті. Бізде қазірде рухани дәреже болды ғой, бәрібір бай болғанмен де ол кезде де адамдарда иман болды. Иман деген сөз ол жаңағы адамның мұны айтады ғой, бойындағы қадір қасиетіне, мінез құлқына бәріне сай келу керек. Иман деген иман дәрежесі сол емес келеді да. Адамдар қазір тәкаппар болған адамда иман оншамада бола бермейді, күшті иман болмайды. Өйткені тәкаппарлық ең алланың жек көретін нәрсесі ол тәкаппарлық дейді. Алла енесін жақсы көреді. Өйткені шайтан ібіліс тәкаппар болды. Ол тәкаппар болып ештеңе елеме тек адамның өзін бағынбаймын деп аллаға шығып жәннатқа қуып кетті. Сол мәселе. Бұл жерде иман деген сөз адам мінезіне байланысты. Тәкаппарлықта мінез жатады. Бәрі сол ішке кіреді, бір мінезге кіреді. Мысалы адам кез келген нәрседе мысалы былай айтайын, мысалы біреуді жұмыс жасасақ та ол анау істемей қалады ғой, мысалы ол тәкаппарлық жатпайды. Мінезі де бір мінезі болады ғой, бір шаршап тұрады адамдар. Ал кейбіреулер болады тәкаппарлық, таза тәкаппарлық болған, менімен оны істеймін дегендей сөздер болады. Ал сол жақ қазір адамдардың несі көп жағдайы сол ауысып кеткен. Мысалы жерде жатқан нанды ала алмайды кейбіреуі,
Bizim Kazak babalarımız kesinde biy bolsun, batır bolsun, başka bolsun adamı hürmet degen. Sodan da köz körüp turat da mısalı. Mısalı kazir mı jağ salafitler bolsun, jağ vahabistler bolsun adamı kötermeydi bular köbinesi. Bırak endi bunu kazirge turguda salafit bolup jürgenme de bir jağdan kazakı, ruhani jağa boyunda bir sonday ханда бар адамдар бұл ханды көтереді. Қаншана салафиттен бірге жүрген өзінде бахиден көтереді. Сол ханда бар да. Сонда ана айтады, иман ойнап тұрады бұл. Иманда кейін бұл адамдар болады. Кейде адамның иманы жоғарылайды, кейде адам иманы төмен түсіп кетеді. Көрдіңіз бе? Бір адамның осы өмір сүру байланысты, іс-әрекетіне байланысты, мінез құлқына иманы тұрады, ауысып тұрады адамға. Айтады ғой жаңағы, нәпсі 8-ге бөлінеді, нәпсі sonun biri bir kalp cadıydı dedi. A son adımlarda iman bir kalp tabu attı. Ona da bu cüda itip söylüyorum cadıydı canlı adamlar da indi bu cüda köbnesi sıra olganda bu ayı. Ki eğilir bu jaksı yeri zamanda jarıklattı bırak sonu laikten tabana taptıydı. Onu da görürüz. Ama eğildin sonra laikten tekep barılığa. Adam dedi o kendinde tekep barılığa. Onu bayağı bilmeydi. Perilik deyken sol takabarlık koyu olur. Takabarlık. Eğer eğer takabarlık olsa, o müleyim bulat eğer deyken. Gördünüz mü? A takabarlık adam müleyim deyip kurtat da, o zorlukta var. Ana erkeğine bayağı şımız size. A keyi yerleri bulat, eğer jaksı bulat da, yeri takabarlık bulat. Ama eğer eğer dost berisi olsa da, kanağattan bayt da, tesi görür. Sonu malda bulat. A bu yerde, gördün adam ruhani derecesinin жетіспеушілігі адамда былай деді ғой. Адамда мынау мейірім болады қай кезде дейді, адам садақа берген кезде дейді. Көрдіңіз бе? Пайғамбар неге садақа берген? Садақа берген адамы Алла Тағала. Көрдің бе? Садақа берген адамға Алла Тағала мейірім беріп тұрады да. Алла мейірім түсіреді адамға. Адамға Алла мейірім түскенде ол адам бойында мейірім өзінің ғана берген Алланың қуатымен ол мейірім ашады. Көрдіңіз бе? Сол садақа бересіз ғой, анаған бірдеңе көмектесесіз, маған пачеше бересіз, соның өзі Алланың мейірімінде, Алланың назарында болған адам, Алланың мейірімі төгілген кезде, жаңағы пендеге, оның өзінің жүрегінде мейірім ашылады. Сондықтан да бұл жерде адамдар садақа беріп тұрған дұрыс. Садақа, адамды садақа алып шығады. Сонда иманның дәрежесі, мейірімді адамның иманның дәрежесі үлкен болады. Қанша деп, ол қателік істесін, ол күнә істеп қойсын, бірақ оның жүрегінде иман тұрады. Иман тұрады, қалыптасып, мейірімді адам. Онда болады. Мысалы айтады ғой, мысалы батырларда, мысалы батырлар соққан кезде олар қатыгез болады. Олар аямайды жауды. Ал бұл неге? Өйткені ол Алла тағала сондай қуат беріп тұрды оларға. Ол жауды көрген кезде соған, бірақ үйіне ел дегенде олар мейірімді болады. Көрдіңіз бе? Олай айтқаныңыз, оларда иман дәрежесі жоғары да. Өз өзін ұстай біледі деген сөз былай айтқанда. Иә. Көрдіңіз бе? Адам өз өзін ұстай білмесе, оның бәрі жоғалады. Керек кезде адам өзі істей білу керек. Осы жерде есіме түсіп кетті, менің әкем жұмыста өте қатаң кісі де. Үйге келгенде мүлдем әкем ұрыспайды да айтпайды да күліп отырады, бір нәрсе айтады. Сонда жұмыстағы әйелдер айтады екен, завтокөпсе де осы Хамидулланың әйелі қалай шыдайды екен осы мінезіне деп. Сонда мынау жаңағы сондай мінез ғой, енді халыққа дегенде қызметті адал істеу. Ал енді үйге келгенде жаңағы мейірімі, бұл да енді адамның өзінің мынау иманы бар деген сөз деп ойлаймын. Иә, айтып тұрмын, байлық деген адамды құртады байлық. Өйткені мен мына Алматы жүргенде осыдан пәленбай жыл болған, осыдан пәленбай жыл болған. Маған бір жігіт келіскен, строгер жұмыс беріп ұста құрылысшы, сонда айтады ана жігіт, үлкен мен біз астанада жұмыс істеп дейді, енді шамасы 97-98-дер істеген шығар ол кісі. Сонда дейді бір жігіт, бір кісіні жұмыс істеп дейді, бір чиновник қой дейді да. Сонда біз оның бәрі жұмыс істеп бердік дейді да, енді біз ақшамыз бермей қойдық дейді. Енді қараңыз, ақша бермей қойды дейді. Сосын біз ақша талап еттік одан дейді. Сөйтсек амон шақырды дейді. Амон шақырып бізді қойып жіберді. Әне, көрдіңіз ба, тәкәбір қайда жатыр? Көрдіңіз ба, ана ақысын бермей тұр, ана амон шақырады. Сонда олардың өздері қылмыскерлер да бәрі. Сол ана жерде біз ақшамызды бірақ ойлады, біз енді адам былай ғой, иманды адамдар бір құдайға тапсырдық дейді. Иә. Сол жерде бір құдайға тапсырдық дейді. Ақырет өнеді көреді ғой өзін есесін дейді. Біз сол кезде келісе шығамыз дейді. Сонда айтады да ол жігіт. Көрдіңіз ба? Ой, бұл ана жігіт иманы. Ананың иманы жоқ анадан. Сонда тұр дейді ана балконда дейді. Амон шақырды, мынаны құртыңдар деп айтты дейді. Көрдің ба? Ақшасын бермейді, қанша жұмыс еткен. Сонда ол адамның хайуандық дәрежесі. Онда байлық жетеді.
Sonda айтады ғой, олар пайғамбар. Егер бір адамды жүрегінде дүниені кіргізіп алса, оны шығару қиын дейді. Дүниені алақанмастандар дейді. Сол жүрегі кіріп кеткен дүниелер болар. Дүние кіріп кеткен. Олар оған ешқашан босылмайды. Бірақ ақыретте сол үшін олар сорлайтын шығарлар. Сонда ана адамның не қонсын деп, ана шулар қу жетті ғой. Ақша мен бай дұрыс ұрып соғады. Амал жоқ. Бұл жерде жоғарыда бәрі таза емес деген сөз. Ешкім ешкі тексеріп отыр жоқ та. Ал бұрын сөйлеткен кезде қорқады ол естуге. Неге? Өйткені заң бар, олар заң бар дейді ол кезде. Ол қанша министр болып оны істей алмайды, қорқады бәрі. Өйткені мысалы ана жақтан жібердің өзі мисылдардың өте қиын кезде. Сұрайды, тексеріс болады. Артында барып тексеріс болатындығын. Өйткені бір бірі аңдып отыратын әңгіме айтады екен кезде. Кіріп ішіндегілер. Әгер ондай жоқ қой ешқандай бәрі. Өйткені бәрі сатылып кеткен бір күн ауыз жаласқан мәке сәкес оны қазақ даласы дейді біз. Озбырлыққа апарып отырды да. Сонда мынау жігіт айтады мен дейді. Бір аллаға тапсырады дейді. Қанша 30 шақты жігіт тұрмыз дейді. Тапсырдық бір аллаға дейді. Кеттік дейді. Бірақ кейін оны сол оңбайды ғой. Ол өзі кетеді, өзінің ұрпағы кетеді. Бәрі быт шыт болады ол. Бірақ ол ойланбайды да сол істеген озбырлығы үшін. Жақсы. Қайырлы күн құрметті ата жолдықтар. Енді қоғамда сондай резонанс тудырып жатқан жағдай бұл жаңа Бишенбаевтың, Қуандық Бишенбаевтың өзінің әйелін өлтіріп тастады деген осы оқиға. Мен бастап кезде сенген жоқпын бұған. Қалай ол деп жаңағы өзі министр болған бұрын, Назарбаевтың кеңесшісі болған екен, болашақтың түлегі екен. Енді Вундеркинд бала ғой. Былай енді ол бала негізінде тағдырында жаңағы былайша алып қарағанда, ата жолы ғылыммен алып қарағанда ол номадтық бала ғой, номадтық ұрпақта. Бірақ соған дұрыс тәрбие берілмеген да, тәрбие берілгенде енді оны енді біз тәрбиесі деп айта алмаймыз ғой. Өйткені енді ол зиялы отбасынан шыққан, әкесі ректор болған екен, бірақ жаңа анасынан болып тұр да бұл жерде. Анасы жалаң бас жүріп солай адал тамақ бермегеннен кейін, таза тамақ бермегеннен кейін бұл бала жаңа өзінің тегіне жалған алмай қалып тұр. Жалған алмай қалып тұр да. Сосын бұл болашақта оқып келгеннен кейін шетелде, Америкада оқыған ғой, сол жақты үздік бітірген екен. Бұл шетелге барғаннан кейін бәрібір де қандай адам болса да ол қара нәсілге жалғанады. Сонда бұл жігіттің несі нәсілі төмендеп кетіп тұр. Сондай бір керемет ұрпақтар, білімді керемет жаңағы керемет ұрпақтар өмірге келіп жатыр ғой, бірақ соны тәрбиелеуге, ата-ана болуға лайықты болмай жатыр да, және де қоғам лайықты болмай жатыр ондай адамдарды тәрбиелеуге, өз дәрежесінде тәрбиелеп жаңағы қазақылықпен тәрбиелеп, имандылықпен тәрбиелеп сондай жаңағы ұрпақтарды жаңағы киіммен, адал аспен тәрбиелейтін болса қоғамға, жаңағы мемлекетке сондай пайдасын тигізетін адам болар еді ондай адамдар. Енді ол білім деген күш қой, былай алып қарағанда ол жігіт екі оқу орнын, жоғары оқу орнын бірдей бітірген екен. Сосын жаңағы неге болашақта білім алып келген, яғни бұл бала, бұл жігіт жаңағы біліммен қарулана берген да. Ол білім дегеніміз ол не ғой, әбілістен ғой. Жаңағы білімді ала берген бірақ тәрбие жағы төмен болып қалғанда, қазақы тәрбиеден алыстап қалған. Сөйтіп жаңағы қара күш жаңағы қара жындарға жалғанып кетеді да. Тазалықты ұстанбағаннан кейін, жалаң бас жүргеннен кейін қара жындарға жалғанып кетеді. Содан кейін ол отбасы болған кезде өте қиын болады ондай адамдарға. Енді оның әйелі жаңағы суретін қарасақ, ашық шашық, саны жалтырап отыр, иығы бәрі жалтырап отыр. Яғни оның әйелі қара жесірге айналып кеткен. Оның әйелі жаңағы не, пері болып екеуі қосылғаннан кейін әйелі жыннан болған шайтанға айналып жыннан болған
Мен шайтаннан болған шынға айналып кеткен да, күйеуі шыннан болған шайтанға айналып кеткен. Екеуі қуат алмасқа, екеуінде де тазалық жоқ қой. Екеуінде рухани дәрежесі өте төмен да. Содан кейін жаңағы отбасында зорлық-зомбылықтардың болып жататынының барлығы осы қазақы тәрбиеден біздің айырылып қалғанымыздан болып отыр да. Яғни дұрыс жаңағы баланы дұрыс тәрбиелей алмай жатырмыз біз. Дұрыс киім, киім дұрыс емес. Мысалы, оны киінген адамды қоғам қабылдамайды да. Киіндіретін болсам, оның несі біріншіден мұғалім оған рұқсат бермейді. Яғни қоғам аматтық ұрпақтарды тәрбиелеуге дайын болмай жатыр да. Ағаның өзі айтып отыр ғой, бізге Менделеевтер, жаңағы небір керемет жаңағы нелер, ғалымдар, солардың барлығы бұрынғы қазақтың тегінен шыққан адамдар деп, бірақ солар қазаққа қайтып келе алмай жатыр деп. Өйткені қазаққа қайтып келе алмай жатқан себебі біріншіден ата-ана дайын емес, екіншіден қоғам дайын емес, ондай ұрпақтар тәрбиелеуге. Мысалы, қазіргі кезде де көп келіп жатыр ондай номадтық ұрпақтар, өте көп келіп жатыр, бірақ солардың өмірінің көпшілігінің өмірі қайғылы жағдайда аяқталып жатыр. Осы 1-2 жыл бұрын да болды, сондай жаңағы керемет мықты математик бір жас жігіт қайтыс болды. Оның қайтыс болғанының себебіне ол жаңағы ата-анасы дұрыс тәрбие бермеген, адал тамақ бермеген, тегінен ажырап қалғанда, сөйтіп тағдырынан ажырап өмірден өтіп кетіп жатыр да. Ол сонда жаңағы бұндай жастардың дұрыс отбасы болып кетпеуі, бақытсыз болуы, оның барлығына ата-ана кінәлі да. Ата-ана тек балаға тек білім бере береді. Тек академиялық білім бере береді. Бұл білімді болса болды. Өзінің жаңағы жақсы жерде жұмыс істесе, жақсы ақша тапса болды, бақытты болады деп ойлайды да. Бірақ жаңағы имандылық жағы, имандылық тәрбие беру жағы ақсап қалып жатыр да. Бұл деген сөз осы қоғамда болып жатқан осындай келеңсіздіктердің барлығы мынау қазақылықтан біздің айырылып қалғанымыздан болып отыр. Қазақы тәрбиеден айырылып қалғанымыздан болып отыр да. Еркек өзінің орнын білмейді, әйел өзінің орнын білмейді. Енді қазір әйелдер дабыл қағып жатыр жаңағы. Бір жылда 400 әйел өзінің күйеуінің қолынан не қылады екен, қаза табады екен. 400 әйел. Былайша енді төбе шашын тік тұратын жағдай ғой. Ол соғыс болып жатқан жоқ, еш нәрсе болып жатқан жоқ. Қазақ өзін өзі қырып жатыр да. Бір отбасыда отырып. Бұның барлығы әйел адамдардың тазалықтан айырылып қалғанынан содан болып жатыр. Киім кимейді, перілікке жалғанып кеткен, бір-біріне әйел мен еркек қуат алмасқан кезде біреуі жынын, біреуі перісін кіргізіп береді да, сол жыны мен перісі шайқасады бұл жерде. Екеуі жаңағы адам, бұл бір отбасында екі адам тұрып жатқан жоқ. Бір отбасында жаңағы жын пері тұрып жатыр да. Содан кейін жағы екі қара күш бір-біріне шайқасады. Ақыр соңында сондай қайғылы жағдайлар өте көп болып жатыр. Енді одан шығу жолы осы біздің қазір ата жолындағы мынау айтылып жатқан қағидаларды орындау арқылы еліміз аман қалады. Тек қана тазалықты сақтау, әйелдер ақ жаулықты болу арқылы ғана қазақылыққа келу, қазақы тәрбиеге келмей отбасында бақытты болу қоғамның түзелуі мүмкін емес. Өйткені отбасы дегеніміз ол кіші мемлекеттер ғой, кішкентай мемлекет. Отбасы әрбір шаңырақ мықты болатын болса, бұл Қазақстан мықты болады да. Ал мынандай ажырасу жағдайлары, мынандай жаңағы зорлық зомбылық, бірін бірі өлтіру деген нәрсе, иә, бір шаңырақтар күйрей беретін болса, бұл мемлекетіміз мықты болмайды ешқашан. Айналып келгенде бұл ата жолы қағидасы, салт дәстүр бізге келмей, тазалыққа келмей, имандылыққа келмей, біздің бақытты болу, жастардың бақытты болуы мүмкін емес. Енді халыққа жеткізу, дабыл қағу осы ата жолдықтарға беріліп тұр ғой. Бұл да бізге берген сауап. Сол сауап іске осы ата жолдықтар
Энди тыңдап отургандар, жаңа киргендер ата жолуна. Мен ойлойм, энди мына кызматыбызды ныктау керек. Кагыйданы осы айтылып аткан ар нерсеге мухият болу керек. Осы казыргы мына кишигирим менде деп ойлойм, энди сынак болуп жатыр го. Алла содан аман эсен өткүзүп, али де ойлонуп, ар кайсымыз осыган ат салсайык, елим заман болсун. Аман болайык.